Быйыл күй атасы Курманғазы Сағырбайұлының туғанына 200 жыл. Осыған орай облыстық филармония жанынан құрылған Тұрмағамбет халық аспаптар оркестрінің күй құдірет Курманғазы атты концерті өтті. Құрманғазы Сағырбаев қазақ өнерінің музыкасының дамуына өлшеусіз үлес қосқан ұлы күйші композитор. Атақты ұзақ күйшіден тәлім алған. Өкей ордасының атақты домбырашылары Байжұма, Баламайсаң, Байбақты, Соқыр Ешжан, Шеркештің күйлерін үйреніп шеберлігін шыңдаған. Құрманғазының жастық шағы қиын кезеңмен тұспа-тұс келді. Түрмеден қашқан, кісен ашқан, ертең кетем, бос қаңғыр, повестке, терезеден есіктен, бос жолақ, аман бол, шешем аман бол, қайран шешем сияқты күйлері сол замана жаңғырғы іспеттес. Кеш барысында Тұрмағамбет халық аспаптар оркестрі Дәулескер күйшінің 20-дан астам туындысын орындады. Оркестрдің дирижері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Мүсілім Әмзе. Концертте енді күйшінің ең белгілі деген, ең көлемді деген, күрделі деген күйлерін қамтуға тырыстық. Одан бөлек осы елге, облысқа белгілі оркестрдің музыканттары күйшілердің орындауында бірнеше жеке күйлер орындалады. Күй құдірет, күй кие. Ұлтымыздың үні мен сөзі халқымыздың құнды қазынасының бірі. Сондықтан өнер ұжымы алдағы уақытта Құрманғазының күйлерін шетел сахналарында орындап, әлемдік деңгейде насихаттамақ. Халық аспаптар оркестрінің концерті Дәулескер күйші қазақтың музыка өнеріндегі өзіндік үлкен орны бар, өзіндік үлкен қолтаңбасымен келген күйшіміз, күй атасы Құрманғазы Сағырбайұлы 200 жылдығына арналып тұр. Биылғы жылдың енді мүмкіндігінше осы кісінің енді жатқан жері қазір Астрахань ғой, сондықтан Ресей Федерациясында. Сондықтан енді мүмкіндігінше осыны қолға алып, сол жаққа осы оркестрдің гастрольдік сапарын ұйымдастыруды енді көздеп отырмыз. Рухани кеште өнерсүйер қауым әрбір шығарманы ерекше ынтамен елтей тыңдап, күмбірлеген күй құшағында тербелді. Құрманғазының өзі оркестрге түсірілген күйлерінің өзі бір 20-дан асады. Соның барлығы орындалды деп айта аламын. Жеке солистер де өздерінің шеберліктерін көрсетті. Әлі де күйлер бар орындалмаған. Бірақ оркестрге түсірілген күйлері бүгін орындалды бәрі. Оның біздің өзім ойлаймын, күйдің құдіреттігін бере алған, жаңағы үнін бере алған біздің оркестрдің өзінің шеберлігі де біраз өсті деп айта аламын. Оған енді осы өзіміздің қолымызда тәрбиеленген, біздің колледж бітірген, консерваторияны бітіріп қазір доктор атағын алып отырған өзіміздің шәкіртіміз Мүсілім Әмземен өте қуанамын. Мақтанамыз барлығымызды. Иә, күй қазақтың мұңдасы, сырласы. Сан ғасырлар өтсе де құндылығын жоймайтын бұл өнер сайын дала төсінде мәңгілік сарнап тұра бермек. Гүлая Шекова, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.